Биылғы қаланың қысқы біріншілігі Екібастұздың 60 жылдығына Астанада болатын Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналған. Әуесқой командалар арасындағы Екібастұз қаласының біріншілігіне барлығы 32 команда қатысып жатса, олар 3 лигаға бөлінген. Чемпионат начался у нас. Қысқы қала біріншілігі өткен жылдың қараша айында басталды. Яғни салқын түсімен ойындарды спорттық залдарда өткізе бастадық. Бұл дәстүрлі жыл сайынға қала чемпионаты. Және ол үш лигаға бөлінген. Бірінші лигада 6 команда бар. Олардың ойыншыларын ойын шеберліктері басқаларына қарағанда жоғарылау. Кезінде қаламыздың негізгі командасында ойнаған футболшылар да бар. Сонымен бірінші лигада 6 команда болса, екінші лигаға 12, үшінші лигаға 14 команда біріктірілген. Және жыл қорытындысы бойынша спорттық қағидаға сай соңғы 2 орынға жайғасқандар төменгі лигаға ауысады. Ал төменгі лигада алғашқы 2 орынға іліккендер сәйкесінше жоғары лигаға көтеріледі. Вот сейчас на данный момент у нас состоит. Командалар көп, футболмен әуестеніп жүргендер көп, сондықтан қызықты, тартысты ойындарды тамашалауға болады. Қазір үшінші лиганың екі командасы кездесетін болады. Соның бірі біздің төртінші спорт мектебінің 2001 жылы туылған балаларынан құралған команда. Жас өспірімдерге де тәжірибе керек, ересектермен ойнап көрсін. Бұл балалардың өздеріне де, бапкерлерге де қажет болатынында сөз жоқ. Әрине, осындай ойындар арқылы жас футболшылар өздерінің шеберліктерін нығайтады. Және олар біздің Екібастұз командасының болашағы екенінде ұмытпауымыз керек. Ал ойынға келсек, 4-ші спорт мектебінің шәкірттері осы күні Майкл Бөгенішінің командасымен кездесті. На данный момент лидеры у нас идут. Қазіргі уақытта бірінші лигада Шығыс Кенішінің командасы көш бастап келеді. Екінші орында Богатырь Көмірдің Богатырь командасы. Үшінші орынға Промсервис Отан мен Богатырь Секьюрити таласуда. Екінші мен үшінші лигаларда алғашқы орындар үшін тартысты ойындар өтуде. Жоғары лигаға өтуге үмітті бірнеше командалар бар. Сондықтан бұндай тайталас соңғы турға дейін жалғасады. Көктемнің алғашқы айында қысқы чемпионатты аяқталады. Сондықтан шешуші кездесулер басталып кетті. Ал олардың қалай аяқталғаны жөнінде алдағы жаңалықтарымыздан білетін боласыздар.